13-ші хадис. 5 үгіт. Абу Хурайрадан Алла оған разы болсын риуаят етілген хадисте Хазіреті пайғамбарымыз Алланың оған игілігімен сәлем болсын былай дейді: мына сөздерді амалға асыру үшін немесе мұнымен амал жасайтындарға үйрету үшін кім алады деп сұрады. Абу Хурайра: уа Аллахтың елшісі, мен дедім. Сосын ол менің қолымнан ұстап тұрып мына 5 нәрсені санады. Біріншісі, арам нәрселерден сақтан, адамдардың ішінде ең көп құлшылық ететіндердің бірі боласың. Екіншісі, Аллахтың саған берген нәрселеріне разы бол, адамдардың ішіндегі байы боласың. Үшіншісі, көршіңе жақсылық жаса, нағыз мұсылман боласың. Төртіншісі, өзіңнің жақсы көрген нәрселеріңді өзге адамдар үшін де жақсы көрер болсаң, шынайы мұсылман боласың. Бесіншісі, көп күлме, шектен тыс күлу жүректі өлтіреді, қатайтады. Хадиске түсініктеме: адамзат баласы Аллахты танып, оған құлшылық ету үшін жаратылған. Адам жаратылысы өзге жаратылыстарға мүлде ұқсамайды. Сондықтан адамның дүниедегі мақсаты да өзгеше болуы тиіс. Яғни, адам періште, жан-жануар және өсімдік секілді тағы да басқа жаратылыстың бірі. Бірақ, періште секілді нұрдан жаратылмады, әрі жануар секілді ақылсыз еместігі тағы да бар. Адам үшін өмір күрестен тұрады. Адам жоғарыға баспалдақпен көтеріледі. Өмірде сол баспалдақпен көтеріліп, ұшар шыңына шығатындар да бар. Бірақ, баспалдаққа аяқ баспай, сол қалпында тұратындар да кездеседі. Оны ұшар шыңға көтеретін Аллахтың әміріне мойынсұнғандығы болса, оны бейшаралық халге түсіретін жағдай жаратушысына құлақ аспағандығы болып саналады. Хазіреті пайғамбарымыз Алланың оған игілігімен сәлем болсын: сендердің ауруларың мен емдеріңді айтайын ба? Деді. Сахабалар иә десті. Сонда Хазіреті пайғамбарымыз Алланың оған игілігімен сәлемі болсын: мұқият болыңдар, сендердің ауруларың күнә істеуден болады. Ал жазылатын емдерің Ұлы жаратушыдан кешірім сұрап жалбарынуларың, деді. Хазіреті пайғамбарымыз Алланың оған игілігімен сәлем болсын Абу Хурайраның қолынан ұстап 5 түрлі үгіт айту арқылы үмбетіне 5 нәрсені үйретіп отыр. Біріншісі, арам нәрселерден сақтан. Адамдардың ішінде ең көп құлшылық ететіндердің бірі боласың. Ал адамдар арасында көп құлшылық ететіндердің қатарынан орын алу үшін Аллах тағаланың тыйым салған нәрселерінен бойын аулақ ұстау керек. Өйткені арам нәрселерден арылғанда амал дәптерге қайырлы әрі сауапты істер жазылады. Осылайша жұмаққа қарай жол басталады. Екіншісі, Аллахтың саған берген нәрселеріне разы бол. Адамдардың ішіндегі ең байы боласың. Мұндағы айтылған барлық мал-мүлік жағынан емес. Хазіреті пайғамбарымыз Алланың оған игілігімен сәлем болсын тағы бір хадисінде: байлық малдың көптігімен өлшенбейді, нағыз байлық көңілдің байлығы деген. Адам өз қолындағы мүлікке разы болып, өзгенің байлығына көз тікпеу керек. Олар сияқты бай болу өте оңай, қанағат қарын тойғызар демекші. Қолындағыға қанағат етсең жетіп жатар. Қанша жесе де тоймайтын ол жануарлар ғана. Сондықтан барына шүкір еткен адамнан артық бай адам жоқ. Әрбір мұсылман әйел күйеуінің алған бұйымы мен киім-кешегіне разы болып, байлыққа тоймайтын қанағатсыз адамның сөзін айтып шаңырақтың шырқын бұзбауы керек. Бұл тұрғыда мұсылмандар мына хадисті қағида ретінде ұстануы қажет. Құлшылық жөнінен өзіңнен жоғарыдағыларға, ал байлық жөнінен өзіңнен төмендегілерге қара. Үшіншісі, көршіңе жақсылық жаса, нағыз мұсылман боласың. Ислам діні көршімен қалай қарым-қатынас жасау керектігін егжей-тегжейлі білдірген. Мұны пайғамбарымыздың мына хадисінен ұғамыз. Кімде-кім Аллахқа және ақырет күніне иман келтірсе, көршісімен жақсы қарым-қатынаста болсын. Сондықтан мұсылман отбасылары осы жайтқа ерекше мән бергені жөн. Сондай-ақ батыстың жағымсыз қылықтары жайлап алған мына заманда салт-дәстүрімізге көңіл бөлудің маңыздылығына да өте зор. Төртіншісі, өзіңнің жақсы көрген нәрсеңді өзге адамдар үшін де жақсы көрер болсаң, шынайы мұсылман боласың. Абу Дауудтың Сунан атты хадис кітабында былай делінген: қандай да бір мұсылман Хазіреті пайғамбардың мына 4 хадисімен амал ететін болса, оған жеткілікті болады. Біріншісі, әрбір амал тек қана ниетке байланысты. Екіншісі, адамның бос нәрселермен шұғылданбауы оның мұсылман екенін білдіреді. Үшіншісі, адал да арам да белгілі, олардың арасында күмәнді нәрселер бар. Төртіншісі, кімде-кім өзінің жақсы көрген нәрсесін өзге мұсылмандар үшін де жақсы көрмесе, толық иман келтірген болып саналмайды. Бесіншісі, көп күлме, шектен тыс күлу жүректі өлтіреді, қатайтады. Хазіреті пайғамбардың Алланың оған игілігімен сәлемі болсын
Абу Хурайраға үйреткен хадисі барша мұсылмандарға тән. Мұны әрбір мұсылман ер-әйел өз бойына сіңіріп, күнделікті тұрмысында қолдануы тиіс. Сондай-ақ осы хадис мұсылманның өмірлік принципінің қатарына жатады. Аллах тағала осы хадиспен амал жасауды баршамызға нәсіп етсін. Амин.